Барлықтарыңызға қайырлы күн. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үлкендер мен балаларға өте қатты ұнайтын, жоп-жұмсақ, өте дәмді панкейктің рецебімен бөлісетін боламын. Видеоның маңыздылығын жоғалтпас үшін менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді құйып аламыз. Үстінен бір дана жұмыртқа саламыз. Алдын ала өлшеп алған қантымызды саламыз. Барлығын венчиктің көмегімен жақсылап араластырып алатын боламыз. Үстінен ерітілген сары майымызды құямыз. Енді кезекте ұнымыздың үстінен бір шай қасық разрыхлитель желімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Міне араластырып алдық. Енді кезекте еліктің көмегімен ұнымызбен разрыхлитель желімізді осылай өткізіп алатын боламыз. Осылай барлығын бірден өткізіп жібере саламыз. Венчиктің көмегімен ұнымызды да біркелкі масса болғанға дейін жақсылап араластырып аламыз. Міне бізде дәл осындай сұйық масса пайда болады. Енді алдын ала қызып тұрған табамызға бір ас қасықтан қамырымызды құя отырып панкейктерімізді пісіріп аламыз. Табаның ішіне ешқандай да май құюдың керегі жоқ. Өзінің құрамында май болған үшін табаға ешқандай да жабыспайды. Қорықпай пісіре берсеңіздер болады. Бетінде осындай тескішелер пайда бола бастағанда екінші бетін аударып алатын боламыз. Бізде астыңғы бөлігі пісті деген сөз. Осылай ақырындап аударып аламыз. Бізде екінші беті өте тез піседі, сондықтан да бақылап қарап отырыңыздар. Міне екінші беті де пісіп қалды. Қалған панкейктерімізді дәл осылай бір ас қасықтан сала отырып пісіріп аламыз. Және де ескеретін жағдай, отын өте қатты немесе өте баяу қоймаңыздар. Орташа оттан кішкене жоғары болса жеткілікті. Міне бізде тескішелер пайда болды. Енді екінші бетін аударып аламыз. Бұл панкейк бір жасағаннан-ақ өте сәтті шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Және де жасалу жолы өте оп-оңай. Құрамындағы заттар да қолжетімді. Толық рецепт астындағы описание бөліміне жазып кететін боламын. Міне достар, біздің үй жағдайында жасалған өте оңай панкейктеріміз дайын. Өздері сондай сүйкімді болып тұр. Бетіне қалаңыз бойынша шоколад сепсеңіз болады, немесе бал құйсаңыздар да болады. Мен жанына джем салдым және де бетінен осылай шоколадты ерітіп құйып шықтым. Панкейктерді сәндеу өз фантазияңызға байланысты осылай сәндеп берсеңіз де болады. Не болмаса ештеңесі осылай берсеңіздер де дәмі өте керемет, жоп-жұмсақ, үлкенге де кішіге де бірдей ұнайды. Ал панкейктеріміздің ортасы толығымен пісіп шыққан. Қараңыздар, қандай жоп-жұмсақ, нәзік болып үзіліп тұр. Тәбеттеріңізді ашып жіберген болсам, кешірім сұраймын. Джеммен өте керемет үйлеседі екен. Міндетті түрде жасап, балапандарыңызды қуантыңыздар. Құрметті достар, менің каналыма жазылмаған болсаңыз, подписаться басып каналыма жазылып қойыңыздар, және де жанында қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Алда бұдан да жақсы рецепттер болады. Назарларыңызға көп рахмет.